ешқашан графикті осылай ашып отырып сауда жасаушы болма. 30 минуттық таймфреймді ашып қойып, тура осылай қарап, сен бағаның қайда кететінін ешқашан анықтай алмайсың. Тура осылай отырып, бағаны анықтаймын деп осы жерден ссылкаға кіретін болсаң, сен міндетті түрде не істейтін боласың, стрейпқа ұшырайтын боласың. Біз бағаны анықтау үшін ең алдымен не істеуіміз керек? Үлкен таймфреймге өтіп, нақты трендтің қайда екенін және нақты уровендердің қайда екенін біз анықтап алуымыз керек. Біз уровендерді қарайтын болсақ, әр күннің ашылған жерлерін біз не істейміз? SNR ретінде алатын боламыз. Мысалы, біздегі бағалар осы аймақтардан болған екен. Мына жерді сіз қойсақ болады, бірақ бізде баға бұл жерге әлі келмеген. Бірақ болашақта бұл жерде бізде міндетті түрде не істейтін болады? Әсер ететін болады. Енді осы бағаларға қарап, біз келесі кездегі бағаның қалай әсер еткенін анықтайтын боламыз. Енді біз таймфреймді қайтадан 30 минутқа енді қоятын боламыз. 30 минут бізде таймфрейм не істеу үшін? Бұл бізде уровендерді анықтау үшін емес, керісінше, бұл бізде алған уровендерді қолдана отырып, бізде точка входаны көрсету үшін пайдаланатын боламыз. Мысалы, 30 минуттық таймфреймде мына жерде бізде жақсы не болған? Поддержка болған. Мына аймақтарда бізде қарсылық зонасы пайда болған. Мына аймақта бізде поддержка зоналары, осыдан түскеннен кейін брейкауттан кейін осы жерден түсіп алған екен, ретест жасап, мына аймаққа қарай келген және көтерілгеннен кейін осы зонадан ретест жасаған. Демек, мына жерде бізде поддержка болған. Демек, біз не істейміз? Графикті осылай ашып қойып, біз бағаның қайда кететінін анықтамаймыз. Керісінше, үлкен таймфрейммен негізгі трендті және уровендерді анықтап алғаннан кейін барып, біз 30 минуттық таймфреймде точка входаны не істейтін боламыз? Анықтайтын боламыз.